Ya елімізде агроөнеркәсіп кешенін дамыту әркез өзекті мәселе. Бүгін Ақмола облысында да ауыл шаруашылығын дамыту, табиғатты дұрыс пайдалану, инфрақұрылымды дұрыс жолға қою туралы көшпелі отырыс болды. Оған сенаторлар ауыл шаруашылығы министрлігі, Ақмола облысының әкімдігі, осы саладағы бизнес өкілдері мен фермерлер қатысты. Енді талқыланған мәселелерді іске асыру үшін үкіметке жаңа ұсыныстар әзірленбек. Жақында бүткіл осы оңтүстік солтүстік өңірде Қазақстан бойынша егіс егу науқаны басталайын деп жатыр. Міне соның алдында аграрлық комитеттің мүшелері, депутаттар шаруалармен кездесіп, одан кейін осы кәсіпорындардың егелері менен жұмысшылармен кездесіп, жалпы ауыл шаруашылығындағы тиісті проблемаларды шешу мәселесін талқылап, осы мақсатта келіп атқан жағдайымыз бар.